Хабарымызды жалғастырайық. Мектепке жол қайырымдылығы акциясы жалғасуда. Шара бұйыл өңірімізде шілденің бірінен бастау алды. Екі апта ішінде қалалық бюджет есебінен 68 балғынға материалдық көмек көрсетілген. Мұндай жәрдем 30 қыркүйекке дейін жалғаспақ. Оған дейін 10 мыңдай балғынды керек жарақпен қамту жоспарлануда. Тілшіміз толықтырсын. Кеңсе тауарлары, сумке және мектеп формасы. Міне осыларды 42 айына дейін сатып алу керек. Алайда қажетті заттардың бағасы қалта қағат. Әсіресе материалдық жағдайы төмен отбасыларға жоғарыда аталған дүниелерді алу қиын. Сол себепті елімізде жыл сайын игі акция ұйымдастырылады. Республиканская акция «Дорога в школу». Осымен 13-ші жыл қатарынан елімізде білім және ғылым министрлігінің бастамасымен мектепке жол қайырымдылық акциясы өтеді. Негізгі мақсат – аз қамтылған, көп балалы және толығымен жанұялардың балғындарына материалдық көмек көрсету. Үстіміздегі жылы акция шілденің бірі бастау алды. Бүгінде көмекке мұқтаж отбасылардың тізімі жасалып жатыр. В рамках этой акции көмек сұрап өтініш білдірген жанұялардың жағдайымен танысу үшін рейдтерді өткіземіз. Үйлерге барып отбасы мүшелерімен кездесеміз, тұрғындардың тұрмысын көреміз. Егер де барлығы акцияның талабына сай болса, балғын тізімге қосылады, яғни балаға қажетті көмек жасалады. Акция аясында өткен оқу жылында 10 мыңнан аса оқушыға материалдық көмек көрсетілген. Олардың 4400-ге жуығына мұндай жәрдем бюджеттік қаражат есебінен беріліпті. Қалғандарын мектепке даярлауға жеке кәсіпкерлер, екінші деңгейлі банктер мен түрлі ұйым өкілдері септескен. Биылда 10 мыңдай баланың білім алуына қажетті дүниелерін сатып алу жоспарлануда. Жалпы шілденің бірінен бастап 68 петропавлдық оқушыға материалдық жәрдем көрсетілген. Бұл мақсатқа 195 мың теңгеде қаражат жұмсалыпты. Акция 42-тің 30-ына дейін жалғасады. Бұл әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларды қолдауға бағытталған жалғыз шара емес. Жалпы жергілікті бюджет есебінен 2019 жылы қалалық бюджеттен 92 миллионнан астам ақша қаражат бөлінген. Бұл жалпыға міндетті оқыту бағдарламасы бойынша, соның ішінде 70 миллион астамы оқушыларды ыстық тамақпен қамтылу, 18 миллионға жуық ақша қаражат жазғы сауықтыру және жазғы демалысты ұйымдастыруға арналған. Ал қалған сома 1-ші қыркүйекке дейін балаларды мектепке әзірлеуге бағытталмақ. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.